Босния және Герцеговинадағы мектепте атыс болды. Одан 3 адам қаза тапқан, бірнеше адам жараланды. Оқиға елдің солтүстік батысындағы Санский мост қаласында болған. Оқ атқан ер адам осы мектептің қызметкері. Алдын ала мәліметтерге қарағанда ол мектеп жетекшілігімен жанжалдасып, директорға, хатшы мен басқа да қызметкерлерге мылтықтан оқ атқан. Кейін өзіне өзі қол жұмсағысы келіп жараланып ауруханаға түсті. Қазір жазғы демалыс, сондықтан атыс кезінде мектепте балалар болған жоқ.